бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы көзді жасартудың амалдарын білесіз бе біз қоршаған ортадағы ақпараттың 90% пайызға жуығын көзбен қабылдаймыз себебі көз адам жанының айнасы бүгінде техника мен технологияның дамыған заманы болғаннан кейін адамдардың басым бөлігінің көздері нашар көреді осы орайда біз көз аурулары оны емдеу жолдары көз гигиенасы көз массажымен көз жанарын қалай жақсартуға қатысты маңызды сұрақтар төңірегінде сөз қозғайтын боламыз көз гигиенасы күнделікті денсаулықты сақтап оны нығайтуда жеке бас гигиенасын сақтау секілді адамның негізгі мүшелерінің бірі көзді де қорғай білу қажет ең алдымен көзге бөгде заттардың түсуінен сақтану керек міндетті түрде жұмыс орнындағы жарықты реттеп отыру маңызды жарық тым көмескі әлсіз немесе тым жарық болса көздің нашарлауына әкеліп соқтырады жұмыс үстеліндегі шамның жарығы да сол жақтан түскен абзал кітап газет журнал оқығанда іс 30-35 отыз бес сантиметр теледидарды екі жарым үш метр қашықтықта көру маңызды сонымен қатар әрбір адам ой еңбегімен дене еңбегін алмастырып отыру керек ішімдік пен темегі тарту да сіздің денсаулығыңызға әсіресе көзіңіздің көру деңгейіне кері әсерін тигізеді таңертең тұрғанда бетіңізді жуумен қатар көзге сабын түсірмей жуу керек қазір кірпік жалғап алып ол кірпігі түсіп қалады деп кейбір қыздар көздерін дұрыстап жумайды ол гигиенаға жатпайды және көздің жұмыс қабілетінің төмендеуіне әкеліп соқтырады сондықтан көз жанарын ерекше қорғауға кеңес беремін көз гигиенасымен қатар көру гигиенасы да бар көз бұлшықеттеріне күш түсірмеу керек бүгінде техника мен технологияның дамыған заманы болғандықтан біз күні бойы компьютермен жұмыс істеп смартфонды көп пайдаланамыз содан көзіміз нашарлайды бұлыңғырланып ауыра бастайды көз дәрігері бүгінде офтальмологқа тексеруге келетін балалардың тоқсан пайызының көздерін нашар көреді дейді оған ең басты себеп көру гигиенасын сақтамау сондықтан офтальмолог белгілі бір шектеулі мерзімде ғана компьютер алдында отыруға смартфон мен планшетті уақытпен пайдалануға кеңес береді көздің көру қабілетін қалай жақсартамыз көздің көруін жақсарту үшін арнайы көзге арналған жаттығуларды орындау керек мәселен терезенің алдында терезе әйнегінен 30-35 бес сантиметр қашықтықта отырыңыз екінші терезенің әйнегінен үш 5 диаметр бір нүктені көздеңіз және де бір затты көзбен белгілеңіз үшінші көз алмасын сағат тілі бойынша және кері бағытта айналдырыңыз одан кейін жоғары төмен оңға солға қимылдатыңыз әр жаттығуды күніне екі үш кем дегенде алты рет қайталаңыз төртінші алғашқы екі күнде жаттығуларды орындау ұзақтығы 3 минутты одан кейін күндері 5-7 минутты құрайды жаттығуларды 15-20 күн үздіксіз төрт реттен қайталап жасап отырған абзал көзге арналған арнайы диета бар оны барлығымыз сақтауымыз керек құрамында а дәрумені бар тағамдарды көбірек пайдалану керек ет сүт тағамдарын жиі тұтыну жет. сонымен қатар құрамында дәрумені бар арнайы препараттар бар Оларда да дәрігердің нұсқауымен қолдануға болады ең бастысы әр жарты сағат сайын көзі демалдырып отыру керек денсаулығыңыз мықты болсын егер сізге осы видео ұнаған болса достарыңызбен бөлісіп әрине WhatsApp жаттарында таратып қоюларыңызды сұраймыз